Ең алдымен баршаңызды халықаралық қарттар күнімен құттықтаймын. Біздің қоғамда ақсақалдар әркез елдік пен өнегелі өмірдің қайта көзі болып қала береді. Халқымызда, ауылында қарқын болса, жазып қойған хатпен тең, қариясы бар елдің қазынасы бар деген сөздер бар. Көрген білгенін, ақыл кеңесін, білім білігін жастарға беріп, болашақты қалыптастыру баршамызға артылған зор міндет. Осы жолда Абай елін ақсақалдарына артылған жауапкершілік жүгі ерекше деп ойлаймын. Олар шыққан жерге тәу етіп, тағзым жасап, бата алғысы келетін қонақтарымыз аз емес, күннен күнге артып келеді. Сол себепті біздің қарттарымыз ұлағат пен даналықтың символындай. Аталы сөз, баталы ісімен танылу керек. Жалпы біздің ардагерлер үлкен құрмет, қымбат сыйлық қажет етпейді оларға. Ең бастысы жылы көңілмен ыстық ықылас көрсетілсе жеткілікті. Біз осы бағытта жұмыс жасаймыз. Жастарымыз үлкенге құрметін аямай, ата жолын құса, болашағымыз жаман болмасы анық. Лайым күндер жадырап, өміріңіз ұзақ болсын. Баршаңызға мықты денсаулық, баянды зейнет, ұрпақ алғысы мен құрметін тілеймін. Атқазы Сейсенұлы Алин өте лайықты ма деп ойлаймын. Неге? Біздің әкіміміз Нұрлан Терминұлына тәжірибелі кеңесші өте қажет сияқты. Өйткені Мұратқазы Сейсенұлы кешегі саяси ардагер. Ол жоғарғы партия мектебін бітірген. Және мынау идеология деп біз көп айтатынбыз, сол салада көп еңбек еткен. Облыстық теле радио компанияның басшысы болған. Оның үстіне мына жастармен көп еңбек еткен. Бірнеше оқу орнында басшылық қызметте болған. Осының барлығы, біз жерде білеміз, ардагерлер дегеніміз біздің құт берекеміз. Олар ашын да көрді, тұршын да көрді. Солармен бірге қатар жүрген азаматтың бірі. Сондықтан Мұратқазы Сейсенұлы өте лайықты ма деп есептеймін. Конференция қорытындысы бойынша 43 адамнан тұратын облыстық ардагерлер кеңесі құрылып, оның төрағалығына Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Абай ауданының құрметті азаматы, Семей қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы болып қызмет атқарған Алин Мұратқазы Сейсенұлы сайланды. Төрағасы болып қызмет атқарған Алин Мұратқазы Сейсенұлы сайланды. Құттықтаймыз. Мұратқазы Сейсенұлы Абай ауданы Саржал ауылында дүниеге келген. Педагог, журналист, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері. Мұратқазы Сейсенұлы әр жылдары Әміре Қашаубаев атындағы облыстық филармонияны, облыстық телерадио компанияны басқарды. Облыс әкімі Нұрлан Орынхаев сайланған ардагерлер кеңесі төрағасының жұмысына сәттілік тіледі. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ Калты телеарнасы. Есептейміз. Конференцияға қатысушылар